Абай Құнанбаев. Ақы берген, айтса көнген, тыныштық іздер елде жоқ. Аққа тартқан, жөнге қайтқан, ақыл айтқан бенде жоқ. Мәнін келмейді әлем, мақсұт алмаз өмір шақ, өткен соң базар. Абай Құнанбаев. Малыңды дауға, басыңды дауға, қор қылма қорға, тәтті ұлас, өтірік ұрлық, үкімет зорлық, ұятын арып, оянсын, көрмесін көзі. Алақа шықпай сыбырлап, бүкпей мерленбес еш сөзге, пайдасыз ақыл, байласыз тақыл, атадан бала ой өзге, санасыз ойсыз жан емес, өз ойында ар емес, тасыса өсек, ысқырса келсек, аңдағаны баққаны, ынсап ұят. Кімді көрсем мен соны, бетті бастым, қатты састым, тура қаштым жалма-жан. Өз ойында, тал бойында бір мұны жоқ пендесі. Түзде мырза дейді сыртан, сөзі қалжың еркесі. Бас қаласы, мал сұрасып, бермегеннен кетесі. Қосқан жар едім сен, жар ете алмай кете бер. Ол кезімде бала едім мен, аямасқа бекімен. Қонақ етіп бұл ғаламды болдым айым кеткенім. Кінәсі жоқ, жас адамды қатты соққан не еткен. Елжіреген жас емес мен, еппен айтып жұбатып. Мен ғашыққа мас емес мен, кетсең еді ұзатып. Сен жаралы жолбарыс едің, мен киіктің лағы ем. Тірі қалдым, өлмей арам, қатты батты тырнағым. Түрлі нәрсе ғой сынмен сымбат, азан жалған, күлмейтін шын күлерлік, ел табылса жарайды ғой, қылса сұхбат. Сөз қыдыртқан, жұрт қыдыртқан, тәнті саудалап, бұт төсекті үй санатты. Байда атты алмалап, ел кедей ел келесі зор, малды байдан сорлы жоқ, аш көмектің жем темектің басқа лекте орны жоқ, ел қағын мал сабылды. Бай құмаланып шаттанып, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам боламын десеңіз, тілеуін өмірдің алдында, оған қайғы жесеңіз, өсек өтірік мақтанша, еріншек екен мал шашпақ. Тасыған өзен гүрілдеп, қалың ағаш жапырағы сыбырласып өзді өзі, көрінбей жердің топырағы, құлпырған жер жүзі, тау жаңғырып ән қосып, үрген итпен айтаққа, келмеп пе едің жол тосып, жолығуға аулаққа, таймаңдамай тамылжып, бір суынып, бір ысып, дем алмай дамыл қыл, елең қағып бос жүр, сөз айта алмай бөгеліп, дүрсіл қағып жүрегі тұрмап па едің, сүйеніп, тамаққа кіріп иеген. Кімді сүйсе, бір сөзімен тұрса екен, жанса күйсе, қырмызы қызыл, қызыл жібек боз балалар, бұңғақ бұлдай бұлғайды бір дым тисе. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, өлең сөздің патшасы сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, деп тегіс Орын таппай мақтанма, орын таппай баптама, құмарларым шаптама, ойнап босқа күлуге, бес нәрсеге қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десең, тілің өмірдің алдында. Алдамаған кім қалды тірі жанды, алыс жақын қазақтың бәрін көрдім, жалғыз жарым болмаса анда-санда. Пайда үшін біреу жолдас бүгін таңда, ол тұрмас бастан жылға қисайғанда. Мұнан менің қай жерім аяулы деп, бірге тұрып қалады қан майданда. Ендігі жұрттың сөзі ұрлық, қарлық, санаулы жан көрмедім сөзді қарлық. Осы күнде осы елде дәнеме жоқ, мейір қанып мәз болып қуанарлық. Байлар да мал қызығын біле алмай жүр, жаз жіберіп көз атын міне алмай жүр. Сабылтып күнде ұрлатып, із жоғалтып, ызаменен ыз жиып күле алмай жүр. Саудагер тыныштық сауда қыла алмай жүр, қолдан беріп қор болып ала алмай жүр. Абай Құнанбайұлы. Мамдықтан жиренсең, ашыларсың жұма жыл, біреу үшін үйренсең, біреу білмес сен білсең, білгеніңнің бәрі тұл. Құнанбаев. Көзінің қарасы, көңілім санасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Қазақтың данасы, жас үлкен ағасы, бар емес сен не бір адамның баласы. Жылайын, жылайын, ағызып көз майын, айтуға келгенде қалқама сөз дайын. Жүректен қозғайын, әдептен озбайын, өзі де бөлмені көз сізбайын.